перзентхананан шыққан. Арнайы пеште өртелу тиіс биоматериалдарды Эколайф Астана жекеменшік мекемесі рұқсат етілмеген аумақтарға үйіп төгіп кете берген. Экологтардың айтуынша, бұл мекеменің алғашқы заң бұзушылық емес, көрінген жерді күлге айналдырып, қолданылған ампулалар мен шприцтерді бейберекет тастаған үшін айыппұл да салынған екен. Ол жерде нарушение анықталды, тексерудің негізінде Эколайф Астана жұмысына қатысты үш әкімшілік іс әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Бұл қалдықтардың химиялық сондай-ақ эпидемиологиялық зияны қай дәрежеде екені мекеменің арнайы сайтында нақтыланып көрсетілген. Жазған талаптарына өздері қайшы келген Эколайф Астана серіктестігінің үстінен экологтар сотқа арыз түсіріпті. Екінші тараптан мән-жайды тек жасырын камера арқылы ғана біле алдық. Біріншіден бұл нақты емес, алдымен олар дәлелдесін. Не айтады екен? Біздің көлігіміз жүкке толы болған, ал видеода көрсетілген көлік бізге тиесілі емес. Қазір тергеу жүріп жатыр. Департаментте әлі еш шешім шығарған жоқ. Мекеменің қоршаған ортаға келтірген зиянның нақты мөлшері әлі белгілі емес. Егер айыбы дәлелденсе, алпыс айлық есептік көрсеткіш мөлшерде айыппұл салынуы мүмкін. Бұл 151 500 теңгені құрайды. Бұл жайтты полицейлер қылмыстық кодекстің 250-ші бабымен, яғни өкілеттілікті теріс пайдалану деп тергеп жатқаны мәлім болды.